لأن الناس كلهم جميعا يجب أن يكون دينهم الإسلام، فإذا كان يجب أن يكون دينه الإسلام فإنه يلزم من ذلك أنه يجب أن يتعلموا لغة الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المذكر والمؤنث деген тақырыптың үй тапсырмалары. المذكر والمؤنث الدرس السادистің үй тапсырмалары. Жауаптарын айтамын. Дәптеріңізге белгілей аласыздар. التدريب الأول бірінші тапсырма. ضع دائرة حول المؤنث. ضع деген қой деген, دائرة дөңгелекті. دائرة мынандай айтады. дөңгелек нәрсені دائرة дейді. حول المؤنث женский родтың жанына дөңгелекті қой дейді. Мына жерде калиматтар берілген сөздер. Осы сөзден қайсысы муаннас, соған асын сызып немесе қошақ қоясыз. طالب бұл музаккар, студент немесе оқушы, талап етуші. ساعة саатун бұл не? Муаннас. Себебі соңында тамыр бота бар. Ибриқ бұл мужской род. Бәйт мужской род. Наджмун мужской род, ертегі. Хафилатун бұл женский род. Лайла бұл женский род. Әйелдің аты, әйел адамның аты. Ситара бұл да не? Женский род. Хақиба бұл да не? Женский род. Соңында тамыр бота бар. التدريب الثاني екінші тапсырма. صل المذكر في القائمة ألف بمؤنثه في القائمة الباء. Мына жерде алиф тізбегіндегі сөздер берілген және әлба тізбегіндегі сөздер берілген. Осы сөздер бір тізбек мужской родтағы, екінші тізбек женский родтағы есімдер. Мысалға бақара бұл сиыр. Ал сиырдың еркегі бұқа қалай болады? Ол сауыр болады, бұқасы. Дәжәжә бұл тауық. Ал атеш дик болады. Нақатын бұл түйенің ұрғашысы. Түйенің еркегі жәмәл болады. Уммын бұл ана, әб бұл әке. Имра бұл әйел, раджул бұл еркек. التدريب الثالث үшінші тапсырма. أكمل كما في المثال. мысалдағыдай толықтыр. هذا رجل وهذه امرأة. осылай толықтырамыз. هذا باب وهذه نافذة. هذه бұл женский родта. ذلك قمر. анау ай. Алыстағы нәрсеге қолданылатын есімдік. Мынау жақынға. Мынау мужской родқа, мынау женский родқа. Мынау мужской родқа, мынау да мужской родқа, алысқа. Ал женский родтағы алысқа уатилка шәмсун. Ал анау күн. Шәмс бұл тамыр ботасы болмаса да, шәмс деген сөз женский родта болады. Соны жаттап аламыз. Хаза хамзату бұл хамза. Хазихи болған жоқ. Бұл ер адамның аты. Тамыр бота болса да, бірақ мағынасында бұл мужской родта. Ва хазихи наджва. Ал бұл наджва, қыз бала. هذا طالب وهذه طالبة. التدريب الرابع. төртінші тапсырма. أكمل بكلمة مناسبة مما بين القوسين. екі жақшаның арасындағы сөздер берілген. Осы сөздерді қайсы сай келеді, соны орнына қой дейді. Мына жерде сөйлем берілген. Ражаат қайтты деп жатыр. Кім үйіне қайтты? Ражаат хинду. Хинд бұл қыз баланың есімі. Хинд үйіне қайтты. Қаяқтан? Минал мадраса. Хинд осы минал мадрасати, мектептен. Фатахат және ашты деп жатыр. Нені? Фатахатил баба. Есікті ашты мысалы. Ва ағлақат және жапты ан-нафизата. Мысалы. Одан кейін وأغلقت النافذة
وجلست على الكرسي كين орындыкка отырды. ثم دخلت المطبخ كين асханаға кірді үйдің. وفتحت және ашты الثلاجة холодильникті ашты. وأخرجت шығарды нені? التفاحة алманы шығарды. وأكلت және жеді, оны жеді. أكلتها الها бұл туфаха қайтады. ثم сосын деп жатыр جلست отырды على المكتب партаның үстіне وكتبت الواجبة және үй тапсырмасын жазды. التدريب الخامس бесінші тапсырма صحح الأخطاء في الجمل الآتية келесі сөйлемдердегі қателерді дұрыста. هذا عائشة деп тұр. Жоқ, هذه عائشة бұл Айша. تلك نجم деп тұр. Жоқ, бұл жерде ذلك نجم болады. Анау жұлдыз. من هذا бұл кім? هذا طالبة. Жоқ, бұл هذا طالب болады. هذا بقرة. Жоқ, бұл هذه بقرة болады. ذلك شمس. Анау күн деп жатыр. Жоқ, бұл تلك شمس болады. من هذه бұл кім? هذه سلمى болады. هذه حمزة деп тұр. Жоқ, бұл жерде هذا حمزة болады. هذا قمر. هذا قمر болады. Болмайды. Бұл қамар алыстағы нәрсе. Бұл жерде ذلك قمر болады. ما هذا бұл не? هذا نار деп тұр. Жоқ, бұл жерде ما هذه هذه نار болады. Бұл от. От бұл женский родта болады. жаңа сабақ محمود في المركز الدرس السابع жетінші сабақ محمود في المركز. محمود марказда. Марказ яғни бұл оқитын орталық. Оқитын орталық. الدرس السابع жетінші тапсырма. Бисмилlah, бастаймыз. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السابع жетінші сабақ. صلى محمود وعبد الرحمن الفجر. صلى деген намаз оқыды. Бұл фи'л мадин, өткен шақта. صلى محمود وعبد الرحمن الفجر. Mahmud және Абдуррахман таң намазын фаджрды оқыды. ثم сосын Жаласа, бұл жерде жаласа, мына жердегі алиф, бұл мусанна, екілікке дәлел болады. Бұл не? Екілікке дәлел болады. Екеуі отырды. Не істеп отырды? Ясмаанил Құр'ана минал мусаджил. Радиодан, мусаджил бұл радио, радиодан Құранды тыңдап отырды. Ясмаани екеуі тыңдап отырды. Абдуррахман айтады: ғайыр мәләбисәк, киіміңді ауыстыр. Мұқият тыңдап отырамыз, себебі менің жазуым түсініксіз болған болуы мүмкін. Яғни мына жазулардың барлығын өзім қолыммен жазғанмын, сол себепті түсініксіз болуы мүмкін. Сол үшін кейбір жерде түсінбесеңіз, осылай дауыстап оқып отқанға мән беріп отырыңыздар. Ғайыр мәләбисәк, ғайыр деген бұл ауыстыр деген. Фе'л амр, бұйырып тұр. Ғайыр мәләбисәк, киіміңді ауыстыр. Мәләбисәкә, сен киіміңді ауыстыр. Сәнәзһәбу бәъдә қалилин. Сә деген, яғни қазір барамыз. Алдағы уақытта барамыз. Сәнәзһәбу бәъдә қалилин. Қалил бұл шамалы, бәъдә кейін. Шамалдан кейін біз барамыз деп жатыр. Екеуміз барамыз. Қайқа? Иләл марказ, орталыққа барамыз. Ол қандай орталық? Әлләзи әдрусу фихи. Ол сондай орталық. Мен онда оқып жатқан. Фихи, яғни оның ішінде, бұл марказдың ішінде оқып жатырған орталыққа барамыз деді. Махмуд айтады: сағтасилу, қазір жуынып аламын. Ва албасу би суратин, және тезірек киініп аламын. Иғтасала деген бұл дененің бүткіл бөлігін жуу. Amma ғасала деген бар. Ғасала бұл қолды, аяқты, суанып салған нәрселерін жуу.
Ал иғтасала деген бұл толыққанды жуынуды айтылады. Сол үшін Аллах Тағала Құранда айтады: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين дейді. Ей иман келтірген пенделер, егер намаз оқитын болсаңдар, фағсилу вужухакум дейді. Беттеріңді жуыңдар. Фағтасилу деген жоқ. Түсінікті ма? Фағсилу вужухакум, беттерін жуыңдар. Ва айдиякум, қолдарын жуыңдар. Илал марафиқ, шынтақпен бірге. Вамсаху бирусикум, бастарына мас тартыңдар. Ва арджулакум, аяқтарын жуыңдар. Илал ка'байн, тоқпен бірге. Әлбасу бұл киінемін. Бисуратин, тезірек. Назала садиқани минал байт. Назала бұл жерде хараджа. Екі дос үйден шықты. Минал байти үйден шықты. Варакиба бұл жеріне тағы алиф келіп тұр. Бұл екілік. Екеуі мінді. Хафилатан сағиратан, кішкентай автобусқа мінді. Вазахаба, міне тағы да алиф. Екеуі барды. Илал марказ, орталыққа барды. Яғни білім үйрететін, араб тілін үйрететін орталық. Абдуррахман айтады: «Хаза хуал марказ». Міне бұл марказ. Амамал масджиди, мешіттің алдында. Махмуд айтады: «Наам, я, кам талибан ядрусу фихи». Оның ішінде қанша студент, қанша оқушы, талап етушілер оқиды. Абдуррахман айтады: «Аксару». Аксару деген яғни көбірек. Көбірек. Неден көбірек? Аксару мин миати талибин. 100-ден көп студент оқиды. Оқушы оқиды. Ал-ана, дәл қазір, надхулул фусула. Фусул бұл кластар. Оның муфрады, жекешесі фасл болады. Бұл класс. Ал кластар бұл фусул болады. Ал-ана надхулул фусула. Қазір кластарға кіреміз. Хатта тараха, сен көргенге дейін деп жатыр. Тараха, сен көргенше. Алха бұл неге қайтады? Фусулға қайтады. Махмуд айтады: айна фаслука, сенің классың қайда? Ал-каф бұл сенің. Ка бұл мускаратқа, ки женскаратқа. Айна фаслука, сенің классың қайда? Абдуррахман айтады: фиттабақи сани, екінші этажда, екінші қабатта. Табақ бұл қабат, этаж. Екінші қабатта. Ва хаула изумалаи, мыналар, бұлар менің зумалаи, міне. Менің, и деген бұл менің. Менің зумалаи, мен бірге оқитын группаластарым, мен бірге оқитын оқушылар. Сәллим алейхим, оларға сәлем бер. Сәллим бұл сәлем беру. Бұл жерде фи'л амр келіп тұр. Сәллим алейхим, оларға сәлем бер. Алейхим, оларға. Хаза Халид, бұл Халид. Ва хаза Исмаилу, бұл Исмаил. Ва хаза Хамзату, бұл Хамза. Ва хум мин Франса, олар Франциядан. Халид, Исмаил және Хамза, бұлар Франция қаласынан, Франция мемлекетінен. Ва хаза Шамилу, бұл Шамил мин Русия, олар Россиядан, Ресейден. Ва хаза Абдуллахи, бұл Абдуллах мин Америка, ол Америкадан. Юсаллиму Махмуда ала туллаби, Махмуд студенттерге сәлем беріп жатыр. Сәллама бұл сәлем берді, юсаллиму сәлем беріп жатыр. Сәллим бұл сәлем бер. Таслим бұл сәлем. Юсаллиму Махмуда ала туллаб, ва хум, Махмуд студенттерге сәлем берді, ва хум юсаллимуна алейхи, оларда оған әлха бұл кімге қайтады? Махмудқа қайтады. Маған жазу қиын жалпы. Әл-мухим, түсінікті болса болады. Махмудқа қайтады. Махмудқа қайтады. Ва хум юсаллимуна алейхи, яғни студенттер де Махмудқа сәлем беріп жатыр. Ва яқулуна, және айтып жатыр: мархабан бик, ахлан ва сахлан, қош келдің деген сияқты. Абдуррахман айтады: ал-ана наззабу илал идара. Дәл қазір барамыз илал идара. Идара деген яғни администрация деп айтады, әкімшілік. Яғни сол оқу орталықтың документтері, студенттерді қабылдау, олардың үлгерімі, соған ұқсаған, жалпы мектептің ішінде де болады ол, жұмыс орындарында да болады. Сол әкімшілікті айтады.
Алана назабу иля лидара. Қазір орталыққа барамыз. Осы марказның ішіндегі администрация. Не үшін? Линусаджила исмака. Сенің есіміңді тіркеу үшін. Саджала бұл тіркеу. Нусаджила біз тіркейміз нені? Исмака. Сенің есіміңді. Исмака. وهذا موظف شؤون الطلاب. شؤون دي бұл жағдайлар. Муфрада ша'n. Муаззаф бұл жұмысшы біз өткендей. Яғни бұл студенттердің жағдайын тексеретін, олардың үлгерімі. Сабаққа кешігіп келеді ме, келмейді ме? Сабақты қалай оқып жүр, қанша балл алып жүр, неше алады күніне, балдары қандай? Соның барлығын қадағалап отыратын жұмысшы. Бұл студенттердің жағдайын қарап жүретін жұмысшы деп жатыр. Бұл америкалық бауыр. Абдуррахман айтады, ахи, бауырым дейді. Яғни муаззафқа айтып жатыр. Бұл жаңадан келген бауыр. Бұл кім? Махмуд. Махмуд бұл жаңадан келген бауыр. Саядрусу фил маркази иншааллах. Аллах қаласа, осы марказда оқиды. Муаззаф жұмысшы айтады. Ахлан ва сахлан бик. Қош келіпсің. Имла бұл толтыр. Малаа толтырды. Ямлау толтырып жатыр. Имла толтыр. Имла толтыр. Нені? Талабал илтихақ. Илтихақ деген яғни тіркелу. Өзінің есіміңді, қалаңды, паспортың нөмірін, соған ұқсаған телефон нөміріңді, өзің туралы ақпараттарды жазасын, кейін сол қағазды бересің. Осы талап ету қағазы деп айтылады. Талабал илтихақ, яғни өзіңді тіркелуге талабыңды толтыр деп жатыр. Тіркелу талабыңды сол қағазды толтыр. Осыдан кейін, яғни өзің өтініш заявка бергеннен кейін, мен саған имтихан беремін. Мен беремін. Мен саған имтихан беремін. Не үшін? Ли деген яғни білу үшін. Мен білу үшін нені? Сенің дәрежеңді осы марказға кіретін. Яғни мысалға марказы дибана оған барған кезде біреулер тіл біліп барады, біреулер тіл біліп бармайды. Тіл біліп барғандар, мысалға мұстауа тамхидиді оқып тастағандар елде, олар мұстауа ауалдан кіреді. Мұстауа ауалды оқып барғандар, мұстауа ауалдан экзамен тапсырады да, мұстауа сәниден кіреді. Солай марказда. Жалпы Мысыр еліне баратын, араб тілін оқимын деген бауырлар елден оқып барған жақсы, біліп барған, сөйлеп барған жақсы. Не үшін? Біріншіден уақыт тұтады, екіншіден ақша үнемдейді, үшіншіден сабақты да жақсы түсініп алады. Биизнилля, Аллахтың қалауымен. Жалпы сол марказға барған кезде бірінші экзамен тапсырасың. Не үшін? Сенің уровеніңді, дәрежеңді білу үшін. Сен соған кіретін, сенің дәрежеңді білу үшін. Мустауа деген, яғни ол бір дәреже. Кейін загран паспортында суретке түсір. Махмуд тіркелу талабын толтырды. Абдуррахман айтады, мата ядрусу. Қашан енді оқиды бұл бауыр деп жатыр. Муаззафтан сұрап жатыр. Муаззаф айтады, ба'дал имтихан. Имтиханнан кейін нара біз көреміз деп жатыр. Мал афдалу лаху. Оған не нәрсе абзал? Оған тамхиди абзал ма? Оған муқаддима абзал ма? Оған мустауал ауал абзал ма? Әлде ол мустауал ар-раби' 4-ші уровеннен кіреді ма? Соған ұқсаған. Абдуррахман айтады, баракаллаху фика ахи. Аллах субханаху ва тааля берекет берсін. Ал-калиматул джадида. Жаңа сөздер. Иқра вактуб. Жазып жаттап аламыз бауырлар. Баракаллаху фикум. Ал-калима жам'уха. Сөз және оның көпше түрі. Малбас бұл киім, малабис киімдер. Ша'нун бұл жағдай, шуун жағдайлар. Замил бұл группалас. Қазақша білмеймін қалай айтылады. Әл-мухим бірге оқитын адам. Зумалак группаластар. Миа бұл жүз, миат жүздер. Талап бұл талап, талабат талаптар. Имтихан бұл имтихан, имтиханат бұл имтихандар. Табақ бұл этаж,
Qabat, tawabiq, etajlar. Vaqt бұл vaqt, awqat vaqtlar. Al-kalimatu didduha сөз және оның антонимі. Aqallu бұл azraq, aktharu бұл көбірек. Amama алдында, khalfa артында. As-sabah бұл таңғы вақыт, al-masa'u бұл кешкі вақыт. Khalin бұл бос, mamlu'un бұл толып қалған, немесе muzdahim. Al-af'alul jadida жаңа етістіктер. Al-madi өткен шақ, al-mudari' осы шақ, al-amr бұйрық, al-masdar бұл сөздің негізі. Бұл етістік емес, бұл есімдік. Осы есімдіктен шығып келеді етістіктер. Түсінікті ма? Сами'a тыңдады, ясмa'у тыңдап жатыр, исма' тыңда, әйел адамға исма'i болады. Сам'ун бұл тыңдау. Тарака тастады, ятруку тастап жатыр, утрук таста, тарк бұл тастау. Лабиса киінді, ялбасу киініп жатыр, илбас киін, любс бұл киіну. Ғайяра өзгертті, юғайиру өзгеріп жатыр, ғайир өзгерт, тағйир бұл өзгеру. Назара қарады, янзуру қарап жатыр, унзур қара, назар бұл қарау. Бізде назар деп айтылады қазақта. Енді лахизил истихдам бa'дал калимати дарс. Сабақта қолданылған кейбір сөздердің қолданысын қара. Мысалы, ғайяра бұл өзгерту. Бұл өзгерту тек қана киімді өзгертуге жатпайды, бәлкім басқа нәрселерде өзгерту болады. Мысалға, ғайярал мусафирул мала минас сирафа. Мүсәпір, сапар шегуші адам, әл-мәлі ақшасын банктен ауыстырды. Мысалға, теңгеден долларға деген сияқты. Одан кейін былай да қолданса болады. Ғайирли хазал китаба мин фадлик. Өтініш, маған осы кітапты ауыстырып бер. Ғайярту малабиси. Киімімді ауыстырдым. Яғни бұл жерде айтылып жатқан мақсат не? Өзгерту, яғни ауыстыру деген кезде тек қана киімді ауыстыруды түсініп қалмау керек адам. Яғни басқа нәрсені ауыстыруға жатады демекші. Тарака бұл тастады. Таракту усрати фи балади. Отбасымды қала елімде тастап кеттім. Яғни оқуға барған кезде, мысалы кейбір бауырлар өзінің семьясын елде тастап кетеді. Бір 2-3 ай, 6 ай, 1 жыл оқып қайту үшін. Таракту дирасата лианниса усафир. Оқуымды тастап кеттім, себебі мен сапар шегемін дейді. Халим бұл бос, алфаслу хали минат туллаб. Класс студенттерден бос, яғни пустой. Класс ішінде ешкім жоқ. Албайту хали минан нас. Үй адамдардан бос. Аксару бұл көбірек, мәлу ахи аксару мин мәли. Бауырымның ақшасы менің ақшамнан көбірек. Ал-ашрату аксару минат тис'a. 10 бұл 9-дан көбірек. Одан кейін унзур иля истихдам бa'ди калимати дарс фил Qur'an. Құранда келген кейбір сөздердің қолдануын қара деп жатыр. Құранда Аллах Тағала айтады: "Вал фаджр ва лаялин ашр". Фаджр деген мана біз өттік. Фаджр сүресінде. Одан кейін Каф сүресінде келеді, 31-ші аят. "Ва ялбасуна сиябан худран мин сундус". Одан кейін бұл жерде ялбасуна киеді деп жатыр. Бұл жерде фаджр. Қала бәл лабиста миата амин. Миа бұл жүз. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. سفر مثلا жерде. Үйге тапсырмалар. التدريب الأول бірінші тапсырма. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. Жақшаның арасындағы дұрыс жауапты таңда. Бұл жерде орындар тұр. Осы орындарға сай келетін сөзді қою керек. Мысалға ضد خال. Бос деген сөздің антонимі қандай? Алин ба, кабир ба, мамлума. Осыған ақсаған. Ат-тадриб ас-сани, екінші тапсырма. Раттибил калиматил атия литукауина жумалан муфидатан. Пайдалы сөйлем құрастырылу үшін келесі сөздерді реттестір. Та'ала Махмуд ат-туллаб юсаллиму. Юсаллиму Махмуду ала ат-туллаб. Осылай. Ат-тадриб ас-салис, үшінші тапсырма. Сил аль-калимати фил қаймати алиф бима юнасиба фил қаймати аль-ба. Яғни, как обычно, әдеттегідей стрелка қоясыздар. Қайсысы қайсыған сай келеді. Ат-тадриб ар-раби', төртінші тапсырма. Акмил ма яти, келесі сөйлемді толықтыр.
ya'ni tekstga qarab bu. 5-chi tafsirma ضع ضد ما يأتي في جملة مفيدة. Ya'ni bu yerga so'zlar berilgan, o'sining antonimini qo'yasiz. Masalan, labisaning antonimi, jadidning antonimi, a'to beruvning antonimi, jang'aning antonimi, ba'da keyinning antonimi so'sin o'sha yerga antonimni qo'yib, kimisi ikkovini birini qo'yib foydali so'zlam qurashtirasiz. At-tadrib as-sadis, 6-chi tafsirma ajib anil asilatil atiya. Kelasi so'roqlarga javob ber. Tekstga qarab ماذا فعل محمود وعبدالرحمن بعد صلاة الفجر? Tang namozdan keyin Mahmud және Abdurrahman ne istedi deydi. Tekstga qarab. Vallohu a'lam. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.